لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермендер, баршаңызға Алланың амандығы, рахымы мен берекесі жаусын. Біз өткен хабарымыздағы әңгімемізді жалғастырамыз. Яғни Алматы қалалық орталық мешітіндегі Алланың кәләмін, Құранның тілін үйреніп жатқан нәзік жандардың басым бөлігі жастар. Ендеше біз бүгін тек өздерінің ғана емес, иманды елдің босағасын бекітуге бел байлаған қыз-келіншектердің білім жолындағы тыныс тіршілігімен танысып өтейік. لا إله إلا الله. Алиф тік тұрады. Алиф тік тұрады. Бұл Алла Тағаланың бірлігінің, барлығының, Аллахтың құдіреттілігінің белгісі. Алиф бірінші әріп. Бірінші әріп алифсіз еш нәрсе басталмайды. Аллах Тағаланың бірлігімен хақтығын, оның жер бетіне жіберген ақырғы елшісінің өсиеттерін үйренуге ұмтылған қыз-келіншектердің көпшілігі Алматы қаласындағы жоғары және арнаулы оқу орындарында білім алушы студенттер. Дүнияዊ біліммен қатар ақыреттік азығын жиған муминалардың мұндай қадамы кімге болса да ғибратлы. Осы оқуға келгеннен бері ғана исламды танып, Аллахқа мойынсынып жатырмыз. Сондай бақытты адамдардың қатарындамыз деп есептеймін өзімді. Өйткені осында келіп, жай намаз оқып жүрген жоқ, біз Құранды оқуға, сондай қасиетті Аллахтың Құранын оқуға біз тырысып, сондай ниет қойып жатырмыз. Соған Аллахқа шүкір. Одан кейін осында келгенде мешітке жай жұма күндері, жай намаз оқығанда келіп жүріп, осы курстың бар екенін қыздар айтып, сонда бірге келіп, осында білім алуға ниет қылдық. Альхамдулиллах, қазір үйреніп, міне бүгін бірінші Құранға түскелі отырмыз. Екі дүние ақиқатын ұғынуға тырысқан шәкірттердің арасында бүгінгі қоғамда әділеттіліктің орнығуына ат салыссам деген замандастарымыз да бар. Әрине, көп жағдайда күнделікті күйкі тіршілікте әділетсіздік пен келеңсіздіктерге тап болатын жандар бұл өмірде ешқандай шындық жоқ деп шырқырап түңіліп жатады. Ал Алланың сөзін, ақиқат ілімді меңгерген жандар арасында ондай бой күйездікке салыну әсте болмасы анық. Алхамдулиллах, мен осы жерге байланысты намаз оқуды бастадым. Талғат ұстаз, сізге Аллах разы болсын. Және де бұған себепкер болған осы бізді қоршаған айналамыз өте керемет. Мысалы табиғат, жұлдыздар, және де осының барлығының әшейін болу мүмкін емес. Сондықтан осының жаратушысы бар. Және де осы жаратушыға біз күніне 5 рет өз махаббатымызды, өз рахметімізді білдіруіміз қажет. Сол себепке байланысты мен осы курсқа келіп, сол жолды таңдап, сол жолды зерттеп деп айтсақ болады. Арабша Құран оқып үйренем дегендер көп. Және намаз арасында келіп, тек қана намаз үйренем, басқа маған Құран керек емес дегендер де бар. Бірақ несін түсінгеннен кейін, яғни Құранның оқып үйренудің маңыздылығын, оның қасиеттілігін түсінгеннен кейін олар келіп үйреніп жатады. Яғни баста келмесе де кейін келіп үйреніп жатады. Өйткені намаздың бір фарызының бірі намазда дұрыс Құранды қырағат дейді, яғни Құранды дұрыс оқу. Сондықтан ол фарызға жатады. Алланың ғибадат үйіне біреу білім іздеп келсе, енді бірі пана сұрап келеді. Өйткені имандылық енді ғана бір жарып келе жатқан қоғамда түрлі жағдайға тап келіп, өмірдің сынағынан өту үшін жан жағынан қорған іздеген жандар аз емес. Көп қыздар өзінің анасына айта алмаған сырлары болады, мысалға бөлісе алмаған, немесе әпкелерін айта алмайды. Көбінесе мысалға шеттен келетіндер, студенттер бар, олар ата-аналар ұзақта болады, мысалға мына жерде қолдау көрсететін ешқандай ұйымдар жоқ, мысалға. Олар ақыл сұрап келеді, мысалға бір қиын жағдайлар болады. Әр адам басында бір қиындықтар болып жатады ғой. Сол мәселелерде көмек беруге тырысып жатамыз осында. Және де көп қыздар бар, мысалы, келетін әртүрлі қыздар бар. Болды бір қыз, мысалға, сондай қатты бір қиын оқиғадан кейін бас көтеріп, мешітке келіп, осында келіп намаз үйренген. Яғни ол өзіне сондай қол жұмсамай, сол қиыншылықты өзі жеңе біліп, оның жолы тек қана Аллахтың жолы екендігін біліп, солай түсініп келгенде бар да. Әрине,
Бұл тек маңдай тасқа тигендер ғана сәждеге жығылады деген сөз емес. Дегенмен әркім өз түсінік деңгейімен пайымдар. Ал бүгінгі кейіпкерлеріміздің басым бөлігі өмірдің мәні мен мағынасына терең үңілген, жаратушыға деген шүкіршілігі мен ризашылығы мол жандар. Бұл жерге келіп жатқан қыздардың барлығы тек қана қиыншылықтан неден емес, жалпы осы таза жүргісі, тазалыққа ұмтылған қыздар келіп жатады. Тазалыққа. Өйткені мына қаланың дейміз ба, қазір болып жатқан сондай бір арпалыс заманнан бір өздерін кір ластықтан өздерін тазалыққа қарай бет бұрып сондай келіп жатқан қыздар көп. Өйткені ислам тазалық қой. Негізінде шын айтсақ, мен осы жерге осы аңсап келем да, жүгіріп, яғни осы намаз, ислам деген дін бұл өмірдің мәнін ашады, өмірдің мәнін бізге түсіндіреді. Сондықтан әрине өмірдің мәнін біз білуіміз қажет. Ол басқа білімдерге, басқа салаларға байланысты өте маңыздырақ болғаннан кейін, әшейін салыстырып көрдік та, мысалы, не бізге жақынырақ, немесе не бізге көп пайдасына келеді. Әлде университетте отырып сабақ оқу әрине келеді, бірақ осы өмірдің мәнін зерттеу үшін біз өз уақытымызды әлбетте бөлуіміз қажет. Себебі осы өмірді, осы уақытты берген жаратушыға біз шүкір. Өзімнің қаншалықты қараңғы түнекте жүргенімді сездім. Өйткені Құран бұл жарқын жолға жол салады да, ол өміріңе жарқындық пен сәуле алып келеді, өте үлкен жарықтық берді деп ойлаймын. Аллахқа шүкірлік ету керек, өйткені бұндай күнге жете алмай жүрген қыздар да бар, өзінің нәпсісіне, яғни нәпсіге, шайтанға не болып жүрген қыздар да бар. Ал бізге Аллахтың қалауымен осындай үлкен бақытқа ие болғаныма өте қуаныштымын. Сіз неге мешітке барасыз деп айтады да, мысалға сыртта. Неге өйткені намаз оқып үйренгім келеді деп солай айтатсаң, не күнәң көп па дейді. Сондай көзқарас бар сияқты біздің халықтың ішінде, және мешітке келетіндердің барлығы мынандай пақырлар, бейшаралар или оқымаған қыздар деп ойлайды. Исламды бір бұрынғы қараңғылық дәуірмен бір салыстыратын сияқты да. Ислам деген ол олай емес. Ислам деген ол өте ғалымдардың барлығы, осы түркі ғалымдарының ішінде көбісі бар ислам келгеннен кейін шыққан. Өздеріңіз білесіз, Ибн Сина, Аль-Фараби болсын, Хорезми болсын, Бируни болсын, бұлардың барлығы ислам ғалымдарына жатады. Түркі ислам ғалымдарына жатады. Сығанаки деген, Әл-Сығанаки деген. Яғни бұлардың еңбектері, бұлардың барлық неге қазір шықпасқа? Сондай Әл-Фарабилер, сондай Абайлар, олардың барлығы осы исламның жолын бірінші өтіп, одан кейін барып ғылымға. Өйткені исламда ғылымға білім іздеуге ешқандай шек қоймайды. Жас жағынан болсын, басқа жағынан, яғни шек қоймайды, білім ізденуге, жаңа 7 жастан мазарға дейін жетіп жатады, бесіктен мазарға дейін деп. Яғни оған шек жоқ. Бұл жерге келген кезде шын айтайық, түк білмегенмін, түк ешқандай әріп танымайтын. Бірінші келген кезде аға айтатын, арабшаны білетіндеріңіз бар ма, білмейтіндеріңіз болса, суретін сала беріңдер деп. Бірінші кезде суретін салудан бастадық қой, машалла. Ал қазір енді кәдімгідей оқып, кәдімгідей танып, шүкір Аллахқа оқып жатырмыз. Негізі Құранды дұрыстап оқу парыз айын болады. Сондықтан сондықтан екіншіден біз тәжвидті береміз бұл кісілерге. Қасиет пайғамбарымыздың хадистері бойынша 124 мың пайғамбар бар дейміз. Ал бірақ шындығында Аллах Тағала өзінің қасиеті де ұлық болған Құран-ы Кәрімде 25 пайғамбардың өмір тарихы беріледі. Міне сол 25 пайғамбардың өмір тарихынан біз сабақ береміз. Яғни қиссасыл әнбия, пайғамбарлар тарихынан. Себебі бұл пайғамбарларымыздың тарихын не үшін беруіміз керек? Себебі бұл әрбір пайғамбарымыздың өмір тарихы біз үшін өнеге. Мысалға алатын болсақ, Иса пайғамбар өзі мына ауруларды емдеген болса, көп сонда шифа жасады. Ал енді пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам, яғни сауда жасады. Себебі сауданың қалай жасау керектігін үйретіп кетті. Ал енді мына Ибрахим пайғамбар болса, өздеріңіз білесіздер, ұста болды. Мына сондықтан әрбір пайғамбардың өмірі бізге насихат, қалай өмір сүруімізді білдіреді. Себебі Аллах Тағала мысалға пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламнан басқа пайғамбарлар өтті. Мына соның ішінде мысалға баймын дейтін болса, мысалға Сүлеймен пайғамбардың қиссасын айтып беруге болады. Себебі Сүлеймен пайғамбарды Аллах Тағала сондай бай етіп жараттым, оны жердің бетіне патша етіп жараттым дейді.
Мына сондықтан бұл Сүлеймен пайғамбардың бұл қанша бай болса да Аллах Тағаланың алдында намаз оқып, яғни өзінің міндетін орындауға міндетті екендігін айтады. Ал енді аурумын дейін десе, яғни ол ауруларға Аллах Тағала Аюб пайғамбардың өмір тарихын мысалға. Сондықтан Қиссасул Анбия, Сира Набаи пайғамбарлардың өмір тарихын өтеміз, және одан бөлек, яғни ақида. Негізгі біздің ислам дінінің негізгі барлық нәрсе ақидаға келіп тіреледі. Сондықтан Аллах Тағаланың бір екендігін біз тек қана Аллаға ғана құлшылық етіп, және Алладан ғана сұрау керектігін, және Аллаға ешқашан серік қоспау керектігін үйретіп, осы ақида сабақтарын береміз. Расында Құранды нақышына келтіріп, өз тілінде оқудың өзі өлшеусіз бақыт. Яғни мешітке келіп, босағаны оң аяғымен аттап, екі дүние нұрына бөленудің даңғыл жолына түскен жандарды бүгін түсінбегендер, олардың жиған сауабы қандай керемет деп әсіресе ақырет күні тамсануы ғажап емес. Бұдан кейін де ілімді тоқтату дұрыс емес, себебі ілімді әрдайым жалғастыру керек. Себебі біз ағаш бесіктен жер бесікке дейін әрдайым ілім алуымыз міндетті. Себебі мұсылман адам ол әрдайым мен болдым, жеттім деген сөз болмайды. Себебі біздің білгенімізден білмегендігіміз өте көп болады. Себебі мұсылман адам ислам діні сондай жақсы дін, ақиқаттың шындық діні, яғни әрбір адам исламды оқыған сайын, яғни ол өзінің надан екенін біле береді. Себебі неғұрлым исламға тереңірек кірген сайын, сіз өзіңіздің бұрынғы қараңғылықта жүргеніңізді, надандығында жүргенде адам баласы өзіне өзі сезіліп, мәлім болады. Еліміз, жеріміз сондай жақсы азаматтармен толса екен деп армандаймын. Өйткені ислам болмаған жерде ол ешқандай қоғам ол дұрыс болмайды деп ойлаймын. Өйткені оны қаншама мысалға қазір басқа мәселелер бұрын енді мысалы комсомол болды, не бол партия болды, сол арқылы олар қорқытып отырған болса, ол қорқыту ол уақытша ғана. Ал ол өзі Аллахты сүйгеннен кейін, ол өзі ислам жолын түсінгеннен кейін, оны ешқандай қоғамға оның зияны жоқ. Қайта керісіне оның пайдасы болады. Отан сүю иманнан деп жатады. Яғни отанына болсын, жеріне, еліне қызметін шын жүрегімен атқарып жатады деп ойлаймын. Әсіресе ол жерде біздің әйелдердің, қыздардың рөлі өте зор. Өйткені олар болашақ ана, біреу әже, бала тәрбиесінде олардың үлесі мол болғандықтан, олар осы өздері дұрыс болса, балдарды дұрыс болып ойлайды. Өсіреді деп ойлаймын, тәрбиелейді деп ойлаймын. Неге? Өйткені өзі білмей тұрса, ол баласын қалай тәрбиелейді? Әрине, осы жерде жүрген құрбыларым өте жақын, өйткені бұл жерде көбірек сенім артуға болатын қыздар бар, құрбыларым бар. Ал колледжда уже олармен ондай емес, ол жақта сен бұндағыдай қарым-қатынас жасай алмайсың да, ол жерде көбіне дүниелік істер, ақырет жайлы ол жақта ешкім ойламайды, ешкімнің тіпті миының бір ұшына да келмейді да, өйткені. Ал мұнда субханалла бәрі жақсы. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам өзінің бір хадисінде иман келтірген әйел намаз оқып, ораза тұтып, зекет берсе, ақыретте оған жәннатқа кір деп айтылады деген екен. Осындай нығметтен үміткер әпке сіңілеріміз туралы аз-кем хабардар болдыңыздар. Ал қазір қымбатты көрермендер, бізге жеткен хадистердің басым көпшілігін риуаят еткен асыл анамыз Хазіреті Айша туралы сөз етейік. Аллах оған разы болсын. Егер өз дәуірінің бүкіл ғалымдарымен пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам басқа жұбайларының ілімдерін бір жерге топтаса, Хазіреті Айшаның ілімі радиаллаху анха асып түсер еді. Аллах елшісі Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам пәк, сүйікті жары, күллі мүминдердің анасы және пайғамбарымыздың жан жолдасы Әбу Бәкір әс-Сидықтың қызы Айшаның ислам тарихындағы орны ерекше. Надандық дәуірінде де ешқашан пұттарға табынбаған, асыл текті, Меккенің беделді, ықпалды әрі білгір адамы Әбу Бәкірдің отбасында дүниеге келген Айша анамыз болмысынан ақылына көркі сай, иманды болып тәрбиеленді. Ал оның анасы Үмму Руман пайғамбарымызға иман келтірген алғашқы мұсылмандардың бірі еді. Күш жүгері сарқылғанша ораза ұстап, Аллахтың әміріне мойынсұнған, асқан ақылды, мінез құлқы да көркем және пәктігін тақуалықпен ұштастыра білген
келген Айша Әбу Бәкір қызы фих, хадис және Құран тәпсірі ілімдерін де жетік түсіне білгендігімен ерекше. Хадиша анамыз қайтыс болған қаралы жылда Осман ибн Мазғунның әйелі Хаула пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам келіп Айшамен некелесуін ұсынды. Ұсынысты қабылдаған соң Хаула Айшаның әке шешесіне бұл хабарды жеткізгенде олардың қуанышында шек болмады. Себебі олар үшін Аллах Расулымен саллаллаху алейхи уассалам туысқан болу дүниедегі теңдесі жоқ бақыт еді. Амр ибн Ас радиаллаху анху пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассалам: "Уа Аллахтың елшісі, ең жақсы көретін адамың кім?" деп сұрайды. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам Айша деп жауап береді. Сонда Амр: "Ал ер кісілерден ше?" дегенде, "Оның әкесі" деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Айша анамызды Хумайра деп еркелетіп, діннің жартысын осы Хумайрадан үйреніңдер деп ақыл берген. Хумайра қызыл шырайлы қыз деген мағынаны білдіреді. Аллах елшісімен саллаллаху алейхи уассалам Айша анамыздың 9 жыл отбасылық ғұмыр кешуінің ең басты хикметі асыл жардың исламды терең үйреніп, кейінге аманат етуінде. Діни үкімдердің көпшілігін, әсіресе кез келген адамның біле бермейтін отбасына қатысты мәселелерді ең жақсы білген де Айша анамыз еді. Оның жас әрі алғыр болуы пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассалам көп нәрсе үйренуге көмектесті. Осындай бекзада қызы әкесі Әбу Бәкір үшін де теңдесі жоқ қазынада еді. Әбу Бәкір ас-Сыдық хал үстінде жатқан кезде: "О қызым, артымда қалдырып бара жатқан ең сүйкімді байлығымсың. Сені жоғалтып алудан асқан қасірет бар ма екен?" деп елжіреген екен. Расында Хазіреті Айша анамыз тек әкесінің ғана емес, күллі мұсылманның қазынасында еді. Аллах елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам бақиғаттанғаннан кейін Айша анамызды барша мұсылман төбелеріне көтере құрметтеп, білмегендерін одан келіп сұраған. Жетімдерді тәрбиелеп, аналықтың шынайы үлгісін көрсете білген аяулы Айша анамыз халифа Муауияның тұсында хижраның 58 жылының Рамазан айында дүниеден озып, өз өсиеті бойынша Бақи зиратына жерленді. Шәксіз Айша анамыздың өмірі ғибратқа толы еді. Оған ауыр жала жабылғанда, оның пәктігін Аллах тағаланың өзі тікелей уахи арқылы арашалады. Дін дұшпандарының жаласы елді дүрліктіргенде, Аллах елшісі Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам: "Айша, Аллах сенің күнәдан пәк екеніңді уахи етіп түсірді" деді. Сонда анамыздың кішіпейілділігі сондай: "Аллахтың атымен ант етемін, мен үшін аят түседі" деп ойлаған емеспін деген. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өзі Айша мен үшін жәннатта да Айша деп мәртебелеген Хазіреті Айша анамыздың, Аллах оған разы болсын, зеректігі мен білімі, тақуалығы баршамызға нәсіп болсын деген тілекпен бүгін хабарымызды тәмамдаймыз. Өйткені ата дініміз ислам тек қана телегей теңіз білім көзі ғана емес, екі дүние шамшырағы. Әрдайым амандықпен жүздесейік. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa